премьер министр асқар маминнің төрағалығымен инвестициялық ахуалды жақсарту жөніндегі кеңес салық саясаты мәселелерін қарады жиында салық салудың шетелдік тәжірибесі мен оның қолайлы іскерлік ахуалды қалыптастырудағы және экономикалық бәсекелестікті дамытудағы рөлі талқыланды қазақстанда салықтық әкім, әкімшілендіру мен фискалды саясаттың ілгерілемелі әдістерін іске асыру бойынша ұсыныстар туралы елшілер баяндама жасады ал үкімет басшысы экономикалық өсім халықты жұмыспен қамту инвестиция тартудағы елімізде жүргізіліп жатқан салық жүйесінің реформасы туралы айтып берді өткен жылдың қорытындысы бойынша қазақстанның жалпы ішкі өнімі төрт бүтін оннан бес пайызға өскен өсім негізінен құрылыс сауда көлік өңдеу өнеркәсібі есебінен қамтамасыз етілді елге тартылған тікелей шетелдік инвестициялар көлемі 25 миллиардқа долларға ұлғайған әлемдік экономиканың кезеңдік бәсеңдеуі мен қытайдағы қолға байланысты тәуекелдер жағдайында белгіленген даму трендін сақтап оның ғайту біздің басты мақсатымыз деді асқар мамин